Шақар басшысы Ағжар тұрғын алабының халқымен кездесті кездесу барысында түйткілді мәселелер ортаға салынып шешу жолдары қарастырылды жергілікті тұрғындардың сөзіне сенсек шымкент ташкент а 2 күре жолының бойында орналасқан қоқыс полигонының мәселесі көпшілікті әуре сарсаңға салып қойған ондағы қолаңса иіс пен түтіннен зардап шегіп отырған тұрғындар әкімге осы мәселені шешіп беруді сұрады өз кезегінде мұрат дүйсенбекұлы бұл оқулықтың орнын толтыру үшін бірқатар жауапты тұлғаларға тапсырма бергендігін жақын арада қала аумағынан тағы бір қоқыс полигонын салу мәс мәселесі бойынша инвестор тартылып жатқанын жеткізді 2014 мың жылы құрылған полигон аумағы 34 гектарды құрайды оның аумағында ауданы бес гектар болатын қоқ өңдеу зауыты орналасқан ал зауытта сұрыпталған қалдықтар шұңқырға төгіледі сонымен қоса халық орталық және ішкі орамдық көшелерге асфальт суағар және жаяу жүргіншілерге арналған жол салу мәселелерін алдыға қойды Мұхияттыңдаған сала басшысы мәселелердің ретімен шешілетіндігін мәлімдеді бүгінде бұл маңда 5000-нан астам адам бар мұнда сапалы электр табиғи газ ауыз сумен толық қамтамасыз етілген былтырғы жылы бюджет есебінен үш спорт алаңшасы орнатылып пайдалануға берілсе биыл бір спорт және бір балалар алаңшасын орнату үшін қаражат бөлінген